Қазақстанға Спутник Light вакцинасының 150 мың дозасы жеткізілді. Оның ішінде Қарағанды облысының тұрғындары үшін бір компонентті вакцинаның 8500 дозасы қолжетімді. Қысқа уақыт ішінде Спутник Light вакцинасын 2000 қарағандылық алып үлгерген. Бұл үшін өңірде 115 егу пункті қызмет атқарады. Бұл туралы денсаулық сақтау басқармасы айтты. Өткен аптада Қарағанды облысына Спутник Light вакцинасы жеткізілген болатын. Спутник Light вакцинасы өздеріңізге белгілі Ресей Федерациясында шығарылады. Көлемі 8500 көлемде келді. Бүгінгі таңда барлық елді мекендерде жеткілікті мөлшерде таратылды. Барлық вакциналар арнайы аймақтық қоймада сақталады. Онда препаратқа қажетті температура сақталған. Күнделікті емханалар қажетті мөлшерде вакцинаны келіп алып кетеді. Айта кету керек, Қарағанды облысында 85 мыңнан астам адам ревакцинациядан өткен. Және де Спутник Light-тан басқа қосымша қайта ревакцинация, ол Казвак вакцинасы жүріп жатыр, Верацел Ресей вакцинациясы, және де бізге Спутник бірінші компонент вакцинациясын ревакцинация жасауға рұқсат берілді. Бүгінгі таңда барлық жерлерде вакцинация жеткілікті. Еске салайық, Спутник Light ревакцинация үшін қолданылатын бір компонентті вакцина. Ол Гамалея ұлттық эпидемиология және микробиология ғылыми орталығында әзірленген. Ресейлік тікелей инвестиция қорының мәліметі бойынша препараттың тиімділігі 79,4% құрады. Ресейлік вакцинаның қауіпсіздігі әлемнің 13 елінде вакцинация туралы нақты деректермен расталады. Сондай-ақ 20-дан астам халықаралық ғылыми басылымдар Спутник Light вакцинасы туралы оң пікірлер жазды.